Ауыл, құмды шағын ғана ауыл. Көрші балалар болып құмды бұрқыратып ойнап жүрміз. Түскі уақыт. Анам үй жақта тұрып, «Ей, Бадош, Дөни, қайтыңдар, тамақ болды» деп айқайлай шақырып жатты. Бадош деген ағамның лақап аты. Шын аты Бақберген. Мені Дони деп атайды, есімім Динара. Ағам менен 2 жасқа үлкен. Қай жерге барсақ та бірге жүреміз. Анамның тамақ деген сөздерін естіген біздер қайтуға асықтық. Сол кезде үйге қарама-қарсы үйге жаңадан көршілер қаладан келген үлкен КамАЗбен көшіп келіп жатты. Ондай КамАЗда ауылдан көрмеген біздер тұра қалып қарап тұрмыз. Мен ағамның атын Осырақ деп атаушы едім. Айранды жиі ішетін ол үнемі жиі шығарып жүреді. Осырақ, мынадай КамАЗды көргенбісің? Қандай үлкен? Мен алғаш көріп тұрмын деп ағама сұрақты жаудыра қойып жатырмын. Ағам мені Ұлтеке деп атайды. Шашымды анам үнемі басыма тостаған кигізіп, ұлдардың шашы сияқты қысқа қызы қиып тастайтын. «Ой, Ұлтеке, мен бұндай КамАЗды баяғыда көріп тастадым» деп ағам мақтана сөйледі. «Өтірік айтпаш, қашан көрдің ал?» деп мен де қалыспаймын. Солай сөзге таласып жатқанда анам бізді тағы да шақырып жатты. Ағам екеуміздің арамыз 2 жас болғандықтан үнемі ойнап, төбелесіп, бір-бірімізді мазақтап, әйтеуір солай өстік. Сол кездері мен 5 сынып оқысам, ағам 7 сыныпта оқиды. Әлі де боқмұрын бала болдық. Телефон деген ол кездері жоқ. Ауылда бір ғана үйде сым телефон бар. Ауылдың барлық адамдары сол үйге баратын. Сырттағы туыс-туғандармен, оқудағы балалармен сөйлеседі. Үйге кіріп, асыға тамақ ішіп жатырмыз. Анама, әкеме, көшіп кеткен көрші үйде жаңадан көршілер келіп жатыр. Қаладан келген дәрігер екен. Ауылдың больницасына жұмыс жасауға келіпті деп шай үстінде айтып жатты. Құлағымыз елең еткенбіз, анамыздың айтқандарын қалт жібермей тыңдап отырмыз. Түскі аста ішіліп болды. Шай ішкен жерді жиыстырып жатып, сендер ұйықтаңдар, мен жаңа көршіге көмектесіп келейін деп ескерту жасады. Түскі ұйқыны жек көруші едік. Амалсыз анамыздан таяқ жемеу үшін ұйықтауға тура келеді. Талай ұйықтамай қашып кеткенде таяқ жедік. Көбісі ауыл сыртындағы үлкен көлге кететінбіз. Ол Қанды көл деп аталады. Өйткені талай баланы жалмаған көл еді. Ол жерге барғанның өзінде үлкендер көрсе айқайлап қуатын. Сонда да ес кірмейтін бала едік. Сол көлге шомылып ойнаған қызық еді. Әзер дегенде 1 сағат ұйықтаған біздер бір-бірімізді оятып алып көрші үйге бардық. Көршілердің бәрі жиналған, ыстық бауырсақтың иісі шығып, еріксіз жеуім келіп барады. Анамды көзбен іздеп әрең таптым. Бауырсақ қамырын кесіп отыр екен. «Мамау», сыбырлап сарайдың есігінен қарап тұрмын. Анам қараған кезде «Бауырсақ берші». Анам ыстық бауырсақтарды қолыма ұстатты. Олжа тапқандай қуанып жартысын ағама беріп жатырмын. Ағам екеуміз қанша төбелесіп қалсақ та тамаққа келгенде бөліп жейміз. Тәрбие солай. Кішкентай алма болса да бөліп жейтінбіз. Сен бір тісте, сосын мен бір тісте тістеймін деп. Жаңа көршілердің ағаммен жасты ұлы мен 2 жасқа кіші қызы бар екен. Біз ағам екеуміз егіз қозыдай болсақ, олар тым өзгеше. Ағаммен жасты бала тым арық, әрі беті сепкілден көрінбейді. Ал қарындасы топ-топ бақ. Көршінің ұлы Саятты алғаш көргенде ұнатпадым. Бетіндегі сепкілі сүйкімсіздеу көрсететін. Қарындасы сондай томпақ. Оны да ұнатпай ойнамай жүрдім. Ағам болса мәз. Өзімен құрдас бала келгесін, баяғыдай менімен ойнауды қойған. Екеу бірге ағашпен қылыштасып ойнап жүр. Олардың көшіп келгеніне іште қатты жыным келді. Бірақ көп ұзамай төртеуміз бірге ойнайтын болдық. Көршінің үлкен әжесі бар еді. Сол әже біздің бірігіп ойнауымызды жиі қадағалап. Соңында ол үйдің балаларымен арамыз жақындай түсті. Жерге сызып, неше түрлі ойындарды ойнаймыз. Саят екеуміз үнемі бір команда, Саяттың қарындасымен менің ағам бір команда болып, доппен ойыншықтармен әйтеуір ойынға тоймаймыз. Көрші басқа балалармен қосылмайтын төрттік болдық.
Сабаққа да бірге барамыз. Олар үйінен алып шыққан тәттілерін біз де үйден алып шыққан тәттілерімізбен бөлісіп жейтінбіз. Сондай әдемі балалық достық болды. Ағам мен Саят бір сыныпта оқыды. Арада жылдар өтті. Саят пен менің ағам 11 сынып оқып жатса, мен 9 сынып оқушысымын. Қыз болып жан-жағыма қарайтын болған кез. Бұрынғыдай ойындарымыз азайған. Көп аса доппен волейбол ойнаймыз. Көршілерден мен және Саяттың қарындасы. Қалған көрші қыздар есейіп кеткен. Көбі ер балалар. Екі үйдің ортасында доппен ойнағанда көрші ұлдар жетіп келетін. Олардың арасында сөз айтқандары болды. Ұнатпайтынмын. Сөйтсем, мен Саятты ұнатады екенмін. Ол да мені ұнатады. Бірақ бір-бірімізге сездірмейміз. Десек те, сезім құрғыр шыдатпай, Саят іс-қимылмен көрсетіп жүрді. Көрген сайын амандасқанда қолымнан қысып, кейде ағам жоқта қолымнан жібермей қысып, әзер жіберетін. Бұл әрекетін жүрегім сезеді. Бірақ мектепке дейін үнсіз барамыз. Үнемі таңертең мектепке бірге барамыз. Сол үшін таң атпай есік алдында күтіп тұрады. Оның қарындасы түскі ауысымда оқиды. Менің ағам сабаққа ынтасы жоқ. Бірінші сабаққа емес, екінші сабаққа баратын. Саят болса, мектепті өте жақсы оқыды. Көп аса мектепке екеуміз барамыз. Ешкім жоқта қолымнан жібермей ұстап барады. Екеумізде махаббат отына күйсек те, Саяттың ағама берген уәдесі біздің махаббатқа кедергі болды. Бәлкім, ағам біздің бір-бірімізге ғашық екенімізді білді ме екен? Әйтеуір, бірде көшеден келе жатқанда, Саят, менің нағыз досымсың ба? Я, Бақберген, бала кезден бері досымсың ғой. Саят, мені тыңда, менің қарындасым, сенің қарындасың, менің қарындасым, сенің қарындасың. Осы сөзді ұмытпа, және уәде бер. Данияра сен үшін туған қарындасың, егер келіспесең достығымыз дәл бүгін үзілсін. Бұның бәрін түн жамылып айтып тұрмын дегенде, Саят досы үшін балалық махаббаттан бас тартады. Кейіннен маған айтты. Десе де, осы сөзден соң менен өзін алыс ұстады. Ал мен біраз түндерім жылаумен болды. Баяғыда осы баланы ұнатпай деу көрші едім, енді міне мектепке бірге баратын күнді де сағынатын болдым. Ал ағамның басқа сыныптастар маған сөз айтып мазамды алатын еді. Мектепте өте белсенді оқушы болдым. Сурет салу, өлең шығару, бағдарламалық шоуларды ұйымдастыратынмын. Ол кездері мұғалімдер ашық сабақ өткізетін болса, плакаттарын арқалап, қолдан сурет салғызатын және краскамен жазу. Бұлайды жарыстардан қол өнерлер, ақын шығармалардан талай жүлдемен оралып жүрдім. Үйдің тірлігіне анам араластырмады. Сабақ оқы, білім ал дейтін. Бұлай үй жинап жеңіл-желпі нәрселерді жасайтынмын. Сиыр сау, құрт жасап, айран шайқау дегенді анам өзі жасайды. Сондықтан бұлар ауылдың қызы болсам да, сиыр сауды әлі күнге дейін білмеймін. Саяттың менен алыстанғанына шыдамай өзімше оны қызғандыру үшін соның үйіне жазда қыдырып келетін туысы менімен құрдас жігіт Ердоспен араласа бастадым. Басында ол жігітке қарамай жүрген едім. Жазда жайлауда бақша егеміз. Ағам сол егінге таң ата әкеме шығып, кеш бата шаршап келіп ұйықтап қалатын. Арасында ғана көшеге шыққаны болмаса. Сондықтан мен жазда кеш бата есік алдында көрші жігіттер кола, мороженое әкеліп әңгімелесіп отырамыз. Дөңгелек круг құрып анекдот, ел істер туралы әйтеуір таусылмайтын әңгіме. Саят менің қорғаушым. Анау-мынау жігіттерді жолаттырмайды, ал оның туысы Ердос шошаңдап қалған. Шашымнан сипап, онан қолымнан ұстап, жүйкеме түйетін. Саятқа, үй жаққа бара бер, Данираны үйіне өзім шығарып саламын дейтін. Сонда да Саят қалмай, Дони менің қарындасым, ренжітен туысым болсаң да оңдырмаймын деп үйге өзі әкеледі. Саяттың қарындасым деген сөзі сондай жүрегіме бататын, бірақ мереке туған күнім болған сайын қымбат сыйлықты Саят қана сыйлайды. Саяттың анасы мен менің анам әлдеқашан құрбы болған. Саяттың анасының екі сөзінің бірі Дониді маған бер, менің келінім болсын дейтін. Анам да қарсы болмай,
Қызым келсе ала бер құдағи деп бір-біріне солай сөйлейтін. Саяттың анасы маған келінім болшы деген сайын жүрегім сыздап ауыратын. Үйінде де анасы Саятқа маған дөнеден бөтен қыз керек емес, маған сол қызды келін етсең болды дейді екен. Бұл сөздерді жиі естимін. Анасы да қарындасы да сол әңгімені айтатын. Саят соңғы қоңырау кешінде үй жаққа ағама келді. Екеуміз үнсіз көз алмай бір-бірімізге қарап тұрмыз. Кейіннен ол үлкен қалаға медколледжге фельдшерлік оқуға түсті. Үйде ағам жоқта келді. Ертең үлкен қалаға кеткелі жатырмын деп үйдегілермен қоштасқандай. Мен Саяттың үйіне барып келемін деп шығып кеттім. Саяттың соңынан ілесіп келемін. Мен шыдамай, сені қатты сағынатын болдым деп көз жасыма ерік бердім. Ол бұрылып мені құшақтап алды. Алғаш рет және соңғы рет құшақтағаны сол болар. Мен жылағанымды әзер қойдым. Ол бетімнен сүйіп жұбатып әлек. Дони, мен де сені қатты сағынатын боламын. Ол қалаға бармай-ақ бір күн көрмесем сағынамын. Бірақ мен енді сені ұмытамын деп үнсіз қалды. Неге? Мені жақсы көрмейсің бе деген сөзді әзер айттым. Ол мені тағы да құшағында қаттырақ құшақтап, сені сүйемін ғой, менің алғашқы махаббатым тек сенсің. Бірақ кешірші мені, мен сенің ағаңа уәде бердім. Сені өз қарындасындай көремін деп, сол үшін енді сені ұмытамын. Сен де мені ұмыт. Бұның барлығы балалық махаббат болса керек. Екеуміз де есейдік. Осы сөздерінен соң ағамды жек көрдім. Ағама неге олай Саятқа айттың деп айта алмаймын. Сонымен жарты сағат құшақтасып тұрдық. Ол менің құлағыма сыбырлап, сау бол, өзіңді күт, мені ұмыт деп бетімнен сүйіп кете барды. Көзімнен жас қайта парлап жылап тұрмын. Үйге келіп ешкім көрмесін деп бетімді жуып, бөлмеме кіріп жата қалдым. Жыламайын десем де жүрегім сыздап барады. Ғашық болу мен қоштасу қандай қиын. Арада қаншама жылдар өтті. Мен басына біраз уақыт ұмыта алмай, қаншама күндерім жылаумен, сағынумен өтті. Одан мектеп бітіріп сыртқа кеттім. Саят та мені ұмытып, өзге жанның жігіті болды. Мен қанша жігітпен сөйлессем де, ол жігіттің бойынан Саяттың қылығын іздеймін. Таппаймын да ол жігіттерден бас тартамын. Тіпті Саяттың туысы Ердоспен де бір жыл бойы телефон арқылы сөйлесіп, ол мен үшін қалаға келді. Екеуміз серуендеп кафе отырып әңгімелестік. Жігіт болғасын құшақтағысы келіп, қолымнан ұстағысы келеді. Бірақ мен одан кәдімгідей тітіркенемін. Ердос мені алғаш көргенде ұнатып қалғанын айтты. Десе де жүрегім сол жігітті қаламады. Бір жыл өзімді қинап жүрекке өмір жүргізе алмайды екенмін. Бір күнде Ердостан кешірім сұрап нөмір ауыстырып жібердім. Мен оқуға түсе алмай жұмыс жасап жүргенде, Саят колледж бітіріп ауыл емханасында жұмыс жасап жүрді. Кейіннен ауылға қайтатын болдым. Сол кезде көрші ауылдың қызын алып қашқан Саяттың тойы ауылда болды. Қанша жерден ұмыттым десем де, әйтеуір жүрегім шым ете қалады. Саяттың үйленгенін естігенмен ауылға қайтқым келмеді. Билеп алып қойған едім. 2 жыл бойы жұмыс, оқу деп ауылға бармаған едім. Көңіл күйім жоқ, пойызға мініп қайтып келемін. Мен мінген вагонда Шымкентке жарысқа бара жатқан футболшы жігіттер. Солардың капитаны менен 2 жасқа үлкен. Орындарымыз көрші. Шымкент қаласына келемін дегенде ұнатқанын айтты. Қайғырып, көңіл күй жоқ менде. Оған ештеңе деместен төсегіме теріс бұрылып жатып қалдым. Менің нөмірімді сұрап, мен үнсіз. Сосын ол жігіт өз нөмірін жазып түсіп кетті. Ал мен ол нөмірді мыжып қоқысқа тастай салдым. Өз қалама жетіп, енді ауылға қарай автобуспен қайту керек. Заттарым тым ауыр еді. Такси ұстап, ол таксиден менен бөлек бір жігіт отыр. Қайта-қайта қарай береді. Автовокзалға келгенде, қарындас жүгіңіз ауыр екен, автобусқа дейін жеткізіп салайын, рұқсат па деп сыпайы сұрап тұр. Өзімнен өзім іштей ашуланып, біреумен ұрысқым келіп тұрғанмен, маған десе ауыл дейін шығарып салсаң да қарсы емеспін дей салған едім. Әлгі жігіт мәз болып, айтсам болды деп, барлық жүгімді ауылдың автобусына салып, өзі жүгіріп шағын дүкеннен пакет толы тәттілер әкеліп, қасыма келіп жайғасты.
Пакет толы тәттілерді маған беріп, бауырларыңа апарып бересің. Сізге де ішетін сусындар алдым деп жымиып күліп тұр. Сол кезде менің ашуым тарағандай. Ішімнен, мәссаған, қалайша мен бауырларыма ештеңе алмадым деп, өзімнің мына ісіме таң қалдым. Менен кейін кішкентай сіңілім, інім бар еді. Сол кезде жастары 3-те, 5-те. Алдымнан жүгіріп шығатын еді. Ол жігітке көп рахмет деп артық сөз айтпай терезеге қарап отыра бердім. Ол жігіт өте сыпайы, маған сіз деп есімімді сұрап жатыр. Менің тілім жоқ, құлағым естімейтін адам секілді отыра бердім. Сәлден соң ауылға автобус жүрді. Әлгі жігіт әлі де түспеді. Мен қарасам, менен көзін алмай қарап отыр. Мен ойладым, ол жігіт ауылға бара жатқан біреу екен деп, сөйтсем, мені үйіме дейін шығарып салған түрі екен. Мен оған әшейін айта салдым. Ауыл мен ауданның ортасы 3 сағаттық жер. 3 сағат бойы екеуміз үнсіз келдік. Ол жігіт қанша сұрақ қойса да мен оған жауап бермедім. Автобустан түскелі жатқанда ізімнен ілесіп түсіп. Үйіңіз қайда, келдік пе? Сосын мен кері қайтуым керек еді. Такси ма, автобус бола ма деп сұрағанда таң қалдым. Бұл ауылға алғаш келіп тұрмысың деп ашулана қарадым. Я, мен ауданда тұрамын, сіз үйге дейін апарып салуға болады дегесін келдім деп жымиып тұр. Мына сөзіне қалай күлгенімді білмей қалдым. Сол сәтті пайдаланған ол. Атыңызды айтыңызшы. Дәнері, менің есімім Айбек. Номер беріңізші. Ауданға келгенде жүгіңізді көтерсуге көмек беретін боламын деп қалжыңдай сөйледі. Солай тұрғанда ағам да келе жатыр екен. Рахмет, сау бол деп ағама қарсы қарай жүгірдім. 2 жыл көрмегесін бе ағамды кәдімгідей сағынып қалыппын. Сол күннен соң әлгі жігіт ауылға келіп, мен туралы іздеп тауып алыпты. Менің ішім алай-дүлей. Саяттың келіншегіне қызғанышпен қараймын. Енді Саятты ұмытамын. Бәрі бітті. Әлгі жігітте қайта-қайта звондап қоймағасын Саятты ұмыту үшін сөйлестім. Өте сыпайы, менен 7 жасқа үлкен болса да, маған сіз деп сөйледі, ал мен сен деп сөйлесіп жүрдім. Оның сыпайылығы мен шынайылығы бір аптада менің жүрегімнен орын алды. Кездесуге шақырып жүрді. Жұмыстарымен аудан орталығына барғанда дәмханада кестестік. Алғаш кездескенде мүлдем байқамаған екенмін. Өте қарапайым жігіт, анау айтқандай сымбатты болмаса да ақкөңіл екені көрініп тұр. Ең қызығы, сол дәмханада ол маған ұсыныс жасады, ал мен еш ойланбастан оның жары болуға келістім. Қанша жігіт сөз айтып тіпті Ердостың өзі ұсыныс жасағанда қашып едім. Ауылға келіп анама, мен тұрмысқа шығамын дегенде шошып кетті. Жасың болса 20-да әлі жассың, оқу, келін болуға тым жассың деп қарсы болды. Мен айтқан сөзімнен қайтпай, ол жігітке қашып кеттім. Келісімен алып қашыпты. Анам ашуланса да батасын берді. Солай күйеуіммен бір апта ғана сөйлесіп, бір рет ғана кездесіп отбасы құрдық. Аллаға шүкір, менен үлкен болса да, мені сондай еркелетіп жүреді. Алла бұйыртса 5-ші сәбиімізді күтіп жүрген көп балалы анамын. Ал Саяттың әйелі әлі күнге дейін құрсақ көтермеді. Биыл 2023 жыл отау орғандарына 10 жыл болады. Маған да 10 жыл болады. Оның баласыз жүргенде іштей жаным ашиды. Жүректі ауыртатыны, екеуміз де бір қалада тұрамыз. Арасында балалар ауырғанда немесе роддомға баратында, скорый шақырғанда соның смені болу керек. Үйге келеді. Мені көрген сәтте, қарындасым, қалайсың, амансың ба деп жағдай сұрасып жатады. Ал мен тек ернімді жыбырлатып ғана сәлем беремін. Саят пен менің ағам айырылмас достар. Әйелдері де құрбы болып алған. Сол мен кейде жеңгеммен сұраймын. Неге Саят басқа әйел алмайды? 10 жыл болды ғой, әйелі тумады. Сонда жеңгемнің айтқаны, Саят әйеліне еш уақытта бала тумадың деп бетіне баспаған. Бірде әйелі ажырасайық деген екен. Саят болса ажыраспаймыз. Мен саған үйленгенде Алла алдында еш уақытта тастап кетпеймін. Адал жары боламын деп уәде бердім. Мен өлгенде ғана менен кетесің деп әйелін жылатқан екен. Я, Саят сондай уәдесінде тұратын жігіт.
Ал анасы мен ауылға барған сайын, сен келін қыламын деп қатты армандап едім, әттең қаланың қызын алды. Енді отыр, не бала жоқ, не келін болып жарытпады деген сияқты сөздерді айтқанда ауылға барғым келмеді. Келінін ұнатпайтынын, келінін болғанда айқай шарғанын естіген едім. Сол үшін де Саят әйелімен қалада тұрады. Кейде ойланамын, кезінде Саят үшін төккен көз жасымның зияны тимеді ме екен? Сондай жаны таза, адал жанға неге Алла әлі күнге дейін бала бермеді екен? Әлде Алла Саятты сынап жатыр ма екен? Не болса да әке атанса екен, Алла ұл қызды Саятқа нәсіп еткей.